Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін 11-ші дәрісімізді жалғастырамыз. Тақырыбымыз байланыс арналары мен жүйелері. Біздің негізгі қарастыратын сұрақтарымыз, негізгі анықтамалар, байланыс жолдарының негізгі сипаттамалары, модуляция, модуляцияның негізгі түрлері, үздіксіз модуляция, модуляцияның цифрлық әдістері, ақпараттық цифрлық әдістер мен тасымалдаушылардың құндылықтары. Негізгі анықтамаларға тоқталатын болсақ, яғни байланыс жүйелері хабарламаны тасымалдау үшін қызмет етеді. Хабарлама үздіксіз, дискретті болуы мүмкін. Байланыс жүйесінде хабарлама белгілі ретпен байланыс каналымен немесе арнамен келіскен сигналға түрлендіріледі. Радио телефон мен теледидар амплитудалық және желік модуляциялардың жүйелерін үздіксіз жүйе түріне жатқызуға болады. Үздіксіз хабарламалар кейде дискреттікке түрлендіріледі және дискреттік жүйелерінің әдістерімен тасылады. Бұған мысал ретінде сөздерді кодты импульсті модуляция арқылы тасымалдайтын жүйені келтіруге болады. Хабарламаларды тасымалдағыш түрлері бойынша байланыс жүйелерін үздіксіз және дискретті деп бөледі. Дискретті жүйеге телеграф байланыс жүйелерін айтуға болады. Байланыс каналы деп хабарламаны ақпарат көзінен оның қабылдағышына дейін тасымалдауға қызмет ететін техникалық құралдардың жиынтығын айтады. Оның құрамына таратқыш, байланыс жолы және қабылдағыш кіреді. Байланыс каналы хабарламаның көзі және ол қабылдағыш байланыс жүйесіне құрады. Тасымалдағыш құрылғылары хабарламаны берілген байланыс жолы бойынша тасымалдауға қолайлы сигналдарға түрлендіреді. Оған қарапайым мысал, телефонияда бұл операция алғашында хабарламаны анықтауыш электрлік емес шамаларды электрлік шамаларға түрлендіреді. Жалпы жағдайда хабарламаны сигналға түрлендіру процесі үш операциядан тұрады: қайта құру, кодтау және модуляциялау. Көп каналды байланыс жүйелерінде бірнеше хабарламаларды жалпы бір жол арқылы тасымалдауды қамтамасыз етуші өзара үш операцияға көп каналды сигналдың қалыптасу операциясын қосу шарт. Байланыс жолы бұл тасымалдауыштан қабылдағышқа сигналдарды тасымалдауға қолданатын орта. Байланыс жолы мәліметтерді тасымалдау ортасынан тәуелсіз мандай болады. Яғни сымды, кабелді, жер бетті және жер серіктік байланыс радиоканалдары. Сымды байланыс желі элементтерді қандай да бір оқшаулансыз бағаналар арасындағы сымдар. Кабелдік жолдар мәліметтерді өте жоғары жылдамдықпен тасымалдауын қамтамасыз етеді. 10 мегабит және одан да жоғары. Жер бетіндегі және жер серіктес байланыс радиоканалдар таратқыштармен радио толқындарын қабылдағыш арқылы қалыптастырады. Радиоканалдар әртүрлі. Қысқа, орташа және ұзын толқындардың амплитудалық модуляцияларының диапазоны ол қиыр байланысты қамтамасыз етеді. Бірақ оның тасымалдау жылдамдығы төмен. Ультра қысқа толқындарды ол жоғары жылдамдықтармен қамтамасыз ете алады, өйткені онда жиіліктік модуляция қолданылады. Өте жоғары жиіліктік диапазондарында сигналдар жер ионосферасында шағылыспайды және тұрақты байланысқа таратқыш пен қабылдағыш бір-біріне көрініп тұруы керек. Байланыс жолдардың негізгі сипаттамалары бұл амплитудалық жиіліктің сипаттамалары, өткізгіш жол ағысы, сигналдың басылуы, кедергілерге төзімділігі, жолдың соңындағы қиылысқан нысаналар, өткізгішті қабілеті, мәліметтерді тасымалдағыштың нақтылығы, меншікті құны. Модуляция. Модуляцияның негізгі түрлері. Ақпаратты тасымалдау үшін сигналдың екі параметрі керек: селекциялық және ақпараттық. Селекциялық параметрлер сигнал мен кедергілердің жиынтығынан пайдалы сигналдарды бөлуге мүмкіндік береді. Ақпараттық параметрлер ақпаратты тасымалдау үшін қызмет етеді. Модуляцияның мындай әдістері бар. Үздіксіз модуляция тасымалдауыштың ақпараттық параметрінің өзгеруі үздіксіздігі. Импульстік модуляция тасымалдауыш ролінде периодтық импульстердің тізбегі. Дискретті егер модуляцияланғанда ақпараттық параметр мәні сандары санаулы қолданылады. Үздіксіз модуляция. Үздіксіз модуляция тар жиілікті
жолақпен дискретті мәліметтерді каналдармен тасымалдағанда қолданылады. Қоғамдық телефон желісінде пайдаланатын тоналдық жиілікті канал осы каналдың типтік өкілі. Амплитудалық модуляция кезінде логикалық бір үшін жиілік таситын синусоида амплитудасының бір деңгейі, ал логикалық нөлге басқа деңгейге таңдалады. Бұл әдіс тәжірибеде төменгі кедергі тұрақтылығы үшін таза түрде сирек қолданылады, бірақ модуляцияның басқа түрімен фазалық модуляциямен қолданылады. Жиіліктік модуляция кезінде негізгі мәліметтердің 0 және 1 мәндері әртүрлі жиіліктерге F0 және F1 синусоидысымен тасымалданады. Бұл модуляция әдісі модемдерде күрделі схемалар талап етпейді. Әдетте бұл 300 немесе 1200 бит секунд төмен жылдамдықта жұмыс істейтін модемдерде қолданылады. Модуляцияның цифрлық әдістері дегеніміз негізінде пайдалы үзіліссіз сигналдардың үш түрін айтамыз. Яғни бұл дискреттеу, кванттау, кодтау. Өте терең цифрлық модуляциялар импульстік, кодтау модуляциясы, дельта модуляциясы және модуляцияның құрамдастырылған түрлері деп атайды. Ақпараттық шифрлық әдістермен тасымалдаушылардың құндылықтары. Бұл ақпаратты тасымалдаушылардың сапалылығына, яғни аппаратураларының тұрақты сипаттамаларына тән, жоғары кедергі тұрақтылығы, байланыс жүйесіндегі байланыстырылатын сигналдардың қайта қалпына келтіру мүмкіндігі, әртүрлі хабарламаларды сигналдардың универсалды формаларын байланыстылығы, бұл жүйелердің цифрлық электронды машинамен және электронды автоматтық телефон стацияларымен жақсы келісуі. Сигналдардың цифрлық әдістерімен яғни арқылы тасымалдануы өңдеуін автоматтау мүмкіндігі. Ақпаратты тасымалдау каналы. Бұл екі жақты ақпарат алмасу құрылғысы, ол байланысты түзулерін ақпарат тасымалдау және қабылдау құрылғысынан тұрады. Олар физикалық ортасына байланысты экрандаушы қабықшасыз, коаксиалды, оптоволоконды кабельдер деп бөліне алады. Енді кабельдік байланыс каналдары. Кабельді түзулер өте күрделі құрылыстан тұрады. Кабель бірнеше байланысқан сымдардан және оны қоршаған фольга орамаларынан тұрады. Жұп орамды кабель, ол өзара орналасқан екі мыс кабельден тұрады және ол экрандалған қабықшадан тұрады. Кабельдер бүгде шуылға және бүгетке қарсы өте жақсы болып келеді. Бұл кабельдердің екі түрі болады. Экрандалмаған жұп UTP және экрандалған жұп STP. Коаксиалды кабель, бұл кабельді орталық мыс, одан кейін оңашалағыш қабат және өткізгіш экран қорғаушысы бар қабықшадан тұрады. Не осындай бүгінгі тақырыбымыз бойынша дәрісіміз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, форумға жазамын.